Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Астана агломерациясын дамыту үшін 51 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық экономика министрінің бірінші орынбасары мәлім етті. Руслан Дәленовтің айтуынша, министрлік мемлекеттік органдармен әкімдіктермен бірлесіп, жоспарда көрсетілген шаралардың іске асырылуын бақылайды. Алдағы уақытта Астана агломерациясы қалай дамиды? Әріптесім Әсел Тумашқызы айтып берсін. Үкіметтің қаулысымен Астана агломерациясын дамыту жөніндегі 2020 жылға дейінгі өңіраралық іс-шаралар жоспар қабылданды. Оны жүзеге асыруда негізгі үш міндетті ескеру тиіс. Біріншіден Астана агломерациясын аумақтық және институционалдық дамыту. Екіншіден республикалық және өңірлік нарықтарда экономикалық орнықтыру. Елорда маңы аймағын инфрақұрылымдық үйлестіріп дамыту мәселесі де жіті назарға алынбақ. Өңіраралық жоспарды орындау шеңберінде Астана қаласының әкімдігі 53 іс-шараны жүзеге асыратын болады. Қазір олардың 45-і орындалып, 8-і орындалуда. Агломерациялық аумақтарды кешенді дамытуды қамтамасыз ету мақсатында Астана қаласының 2030 жылға дейінгі бас жоспарын түзету өткізілді. Сондай-ақ Целиноград ауданының Қараөткел, Қосшы, Қоянды, Талапкер елді мекендерінің бас жоспарларына өзгерістер келісілді. Жалпы агломерация аумағы 2000 шаршы шақырымнан астам жерді құрайды. Ондағы халықтың саны өткен жылы 1 миллионнан асты. Астана агломерациясында ел тұрғындарының 7% тұрады. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде ақылды қалалардың үлгілік тұжырымдамасы әзірленді. Астана медициналық кластер құрылған, оның шеңберінде медициналық қызметтердің 6 заманауи орталығы жұмыс істейді. Шаралар жоспарын іске асыру үшін республикалық бюджеттен 51 миллиард теңге, жергілікті бюджет қаражатынан 770 миллион теңге көзделді. Биыл жыл соңына дейін мемлекет басшысының тапсырмасымен бас шаһардың дамуының 2050 жылға дейінгі ұзақ мерзімді стратегиялары әзірленуі тиіс. Осы орайда әкімдік қаланың мастер жоспарын әзірлеп жатыр. Нәтижесінде аталмыш агломерация көлік жүйелерін дамытатын ірі хабқа айналуы тиіс. 22-ші тармаққа сәйкес ЛРТ жобасын іске асыру, қытайлық компаниялар консорциумының қатысушысы China Railway Engineering Group компаниясы құрылыс монтаждау жұмыстарына лицензия алды. Ол лицензия бірінші санатты лицензия. Бүгінгі күні компания тіреуіш іргетастарды, эстакадаларды орнату жұмыстарын жүргізуде. Сондай-ақ қала маңындағы аймақтың сыртқы көлік жүйелерімен байланысы бар айналма жолды дамыту жұмыстары қолға алынған. Осы мақсатта оңтүстік-батыс айналма жолын салу жұмыстары жүріп жатыр. Оның ұзындығы 33 шақырымды құрайды. Төрт жолақты бірінші санаттағы тас жол келер жылы қолданысқа берілмек. Әсел Тумашқызы, Наурыз Базаров, Хабар 24, Астана. Астанада ұлттық ғылыми онкология орталығы құрылады. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі мәлім етті. Үкімет отырысында министрлер кабинеті Елжан Біртановтың баяндамасын тыңдап, онкологиялық ауруларға қарсы күрес жөніндегі кешенді жоспарды қабылдады. Оның негізгі мақсаттары аурудың алдын алып, қауіп факторларын басқару, онкологиялық аурулардың ерте диагностикасы мен көмек көрсетудің интеграцияланған моделін енгізу. Оны жүзеге асыру үшін инвестиция тартылмақ. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында медицина жабдықтарын сатып алу көзделген. Денсаулық сақтау министрінің айтуынша, елімізде 10 жылда өлім жітім көрсеткіші 28,5%-ға төмендеген. Болашақта онкологиялық көмек көрсету саласын цифрландыру мәселесі көтерілді. Кешенді жоспар аясында медициналық мекемелер заманауи технологиялармен жабдықталады. Бұдан бөлек кемделуші мониторингін стандарттауға мүмкіндік беретін медициналық ақпараттық жүйелер біріктіріледі. Кадр ресурстарын дамыту, клиникаға дейінгі зерттеу орталығы мен арнайы зертхана құру жоспарда бар. Кешенді жоспарды іске асыруға 35,1 миллиард теңге бөлінді. Ол тегін медициналық көмектің кепілдік көлемін ұлғайтуға бағытталады. Оның ішінде халықтың нысаналы топтарын скринингтермен қамтуды ұлғайту. Екіншіден диагностика мен іске қарсы емдеуді бақылау үшін ПЭТ қызметтердің ұлғайтуға. Онкологиялық ауруларға күдігі бар пациенттердің диагностикалық қызметтерге қол жетімділігін ұлғайтуға. Және паллиативтік көмектің мобильдік бригадаларын дамуға бағытталады. Ертіс өңірінде қатерлі ісікке шалдығу деректері соңғы 5 жылда біршама төмендеген. Соған қарамастан Павлодар облысы ел көлемінде осы ауру бойынша алдыңғы қатарда тұр.
көрсеткіш республикалық деңгейден 1,5 есе жоғары. Онкологиялық орталықта қызмет ететін білікті мамандарды қауіпті кеселдің жастарды да иектегені алаңдатады. Осыған байланысты павлодарлық дәрігерлердің тәжірибелері қандай? Тілшіміз Қарлығаш Қасиетова танысқан еді. Облыстық онкологиялық диспансерде қазір 11 мың адам есепте тұр. Қауіпті дер жылына 2 мың адамның өмірін жалмайды. Бір ауысымда 50 адамға қызмет көрсететін емханаға келгендер саны өткен жылы 3 есе көп болған. Осының өзінде онкологтар жағдайдың жақсарғанын айтады. Сәлде болса көрсеткіш төмендеген. Мы прогнозируем снижение к концу года. Біз жылдың аяғына дейін қатерлісік деңгейінің 9%-ға төмендейтінін болжап отырмыз. Өлім көрсеткіші жыл санап азайып келеді. Десекте алаңдайтын мәселе өте көп. Мәселен, науқастар ауруы әбден асқынғанда келеді. Дәрігерлердің көмегіне тым кеш жүгінген сырқатты аман алып қалуымыз екіталай. Жоғары технологиялы емдеу түрлері адам бойына үрей туғызатын статистикалық мәліметтерді өзгертті. Бүгінде Павлодардың онкологиялық диспансері емдеудің озық тәсілдерін игерді. Солардың бірі шағын инвазивті эндовидеохирургия. Ауруды ерте бастан анықтаудың да берері мол. Осындай технологиялардың арқасында қатерлі ісіктен 7000 адам емделіп шыққан. Ал Павлодардың онкологиялық ауруханасының талапқа сай келмейтіні бұрыннан бері айтылып келді. Өткен жылы 200 орындық диспансердің құрылысы басталды. Оның жанынан күніне 100 адамды қабылдайтын емхана бой көтереді. Надеемся получить новое современное оборудование. Заманауи медициналық қондырғыларға қол жеткіземіз деп ойлаймын. Ол жаңа эндоскопиялық аспаптар, желілік жылдамдатқыш. Желілік жылдамдатқышты қолдану сәуледен кейінгі асқынуыдан алдын алады. Бір сөзбен айтқанда, жаңа жабдықтар көрсетілетін қызмет түрлерін ауқымын кеңейтіп, жұмыс сапасын артырады. Желілік жылдамдатқыш дәл осы жерде орнатылады. Радиоактивті толқындар жан-жаққа таралмас үшін қалың монолитті қабырғалармен қапталады. Операция жасалатын блоктың құрылысы да ерекше үлгіде салынады. Озық технологиялы заманауи медициналық қондырғылар орнатылмақ. Имея такое дорогостоящее оборудование. Осыншама қымбатқа түсіп отырған құрылғыға қызмет көрсету үшін арнайы қабат тұрғызылады. Қазір оның іргетасын беріктігі мен салмақты көтеру қуаттылығы қаралып жатыр. Онкологиялық орталықтың негізгі құрылыс монтаждау жұмыстары жылдың соңына қарай аяқталады. Содан кейін медициналық жабдықтар алынады. Жоспарға сай науқастарды қабылдау 2020 жылы жүзеге асуы тиіс. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Миницкий, Хабар 24, Павлодардан. Елімізде 130 мыңға жуық азамат есірткіні инъекциялық жолмен қабылдайды. Бұл тек ресми тіркелгені ғана. Ешкімге байқатпай жасырынып жүргені қаншама. Мәліметтерге қарағанда есірткіні инъекциялық жолмен қабылдау көрсеткіші бойынша Павлодар алда тұр. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде баспасөз мәслихатын өткізген сарапшылар мәлімдеді. Олардың айтуынша, уақыт өткен сайын есірткіге тәуелді жандардың қатары артып барады. Сондықтан нашақорларға көмек көрсететін орталықтар қол жетімді болуы керек. Есірткіге тәуелді адамға кешенді көмек беретін бағдарламаның бірі алмастырушы терапия. Соңғы 10 жыл ішінде осы бағдарлама ұсынған көмекке мыңнан астам адам жүгінген. Дегенмен барлығы есірткіге тәуелділіктен арылды деуге келмейді. Достаточно успешно вышли в программу около 30%. Бізге келген жандардың 30% есірткіге тәуелділіктен құлан таза арылды. Бұл жаман көрсеткіш емес. Мұндай адамдарға көмек көрсететін орталықтар әрқашан қол жетінді болуы керек. Бірақ емдеу әдістері ғылыми дәлелденуі шарт. Өйткені екпе адам өміріне қауіпті болуы мүмкін. Расталған әдістерді пайдаланған орталықтар нашақорларға ешқандай кедергісіз көмек беруі керек. Ақтауда Каспий теңізі жағалауындағы қауіпсіздікті бақылау электромобильдердің көмегімен жүргізіледі. 4-ші және 15-ші шағын аудандар аралығындағы жағажайларды қадағалайтын полицейлер қоршаған ортаға зиянсыз көліктерді тізгіндеген. Қаланың Каспиймен шектесетін бөлігіне 360 градус кеңістікті бағдарлай алатын бейне камераларда орнатылды. Оқыс жағдай бола қалса, цифрлық бақылау құралдары арқылы кезекші полиция шұғыл көмек жібереді. Бұдан бөлек, қоғамдық орында ішімдік ішіп қоқыс тастаған адамдар әкімшілік жазадан жалтар алмайды. Электромобильді полицейлердің алғашқы жұмыс күнін тілшіміз Талғат Исламұлы көріп қайтты.
Тең жағалауы тәулік бойы тұрақты бақылауда. Тәртіп сақшылары 14-ші шағынаудандағы сатанарлық бекетте отырбақ жағажайды бақылайды. Көмекші құралдары 16 бейне камера. Көзге елеусіз орындарға қойылған. Бірақ әрқайсы қашықтығы 300 метрден асатын аумақты 36 есе ұлғайтып көруге мүмкіндік береді. Мәселен, жағалауда жүрген мына азаматтың қолынан сыра бөтелкесі көрінеді. Тәртіп бұзушыны жөнге салу үшін дереу сол жерге электромобильді жасақ жіберілді. Каспийский берег, парковкада. Қоғамдық тәртіптен бөлек теңізге шомылуға келгендердің де қауіпсіздігі жіті назарда. Суға батып бара жатқан адам кезекші назарына іліксе, сол маңда жүрген салт атты немесе жаяу патрульге рация арқылы жылдам хабар түседі. Теңіз жағалауында орналасқан бейнебақылау арқылы тәулігіне 24 сағат жағажай қауіпсіздігін бақылап отыра аламыз. Осы цифрлы құрылғы арқылы суға батып жатқан адамдарға жедел көмек жібере аламыз. Және де бұл құрылғының ұзақтылығы 350 метрге дейін алады, және 360 градусқа айланып көрсетіп бере алады. Теңізге түсіп демалуға келгендер арасында жағажайда қалдық заттар қалдырып кететіні бар. Полицейлер тізгіндеген электромобильдер мен квадроциклдер пайда болғалы мұндай жүгенсіздік күрт азайыпты. Ақтаулық полицейлерге берілген электрокардың бірі 2, келесі 4 орындық. Қозғалтқыш орнына аккумулятордан қуат алатын бұл машиналар теңіз жағасында ішімдік іші қоқыс тастап, ластаған адамның қасына үнсіз келіп тоқтайды. Одан әрі қолданыстағы заң бабына сәйкес әкімшілік хаттама толтырылады. Они очень эффективны. Тек теңіз жағалауында жүретін бұл машиналар қызметке өте тиімді. Кернеуі 220 вольт электр желісінен қуат алады. Ол 12 сағатқа жетеді. Ұсақ құқық бұзушылық анықталған жағдайда тәртіп бұзушыға қатысты әкімшілік хаттама планшетпен толтырылады. Ал ішімдік ішкен адам ұсталса, сол жерге полиция көлігі шақыртылып, соларға тапсырылады. Электромобиль жасағы патрульдік кезегін жалғастыра береді. Ақтаулық полицейлерге жуырда электромобильдерден бөлек 5 квадроцикл берілді. Жол талғамайтын жүрдек көліктер қомды қиыршықтаста теңіз жағалауында жүреді. Сағатына 20 шақырым жылдамдықпен қозғалады. Жанармайда өте аз мөлшерде қажетсінеді. Яғни қаладан қашық жердегі жағажайларды бақылауға да жарамды. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Алматылық түлек Шиара Құдайбергенова ұлттық бірыңғай тестілеуден ең жоғарғы көрсеткіш 140 балл жинады. Бұл былтырдан бері жаңа форматта өтіп жатқан тестілеудегі ең алғашқы жоғары көрсеткіш. Қатарынан озып, үздік шыққан түлекпен Гүлжан Көленқызы сұхбаттасқан еді. Тыңдап көрейік. Шиара Құдайбергенова Алматыдағы нөмірі 123 мектеп гимназияның түлегі. География, математика пәндерін таңдаған ол 9-шы сыныптан бастап ұлттық бірыңғай тестілеуге мақсатты түрде дайындалған. Соңғы дайындық барысында 136 ұпай жинапты. Үш тілде білім алған түлектің арманы да асқақ. Мен жоғарғы оқу орындарының ішінде Назарбаев университетіне тапсырғым келеді. Және де сол жерде логист мамандығы бойынша білім алғым келеді. Қазақстан елінің экономикасын көркейтуге өзімнің уәдемді беремін. Еліміздің бір азаматшасы, беделді де білікті азаматшасы болғым келеді. Биыл Алматы қаласы бойынша 9030 оқушы мектеп бітірді. Олардың 7635-і ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысқан. Қала бойынша орташа балл 101,2. Бұл жақсы көрсеткіш, дейді білім басқармасының мамандары. Айта кетейік, биыл кейбір түлектер ағылшын тілінде тест тапсыруды таңдапты. Биылғы жылы өздеріңізге мәлім, мектеп бітірушілер қазақ және орыс тілдерінде ғана емес, ағылшын тілінде тапсыруға мүмкіншіліктері болды. Алматы қаласы бойынша 5 түлек тапсырды. Олар негізінен жекеменшік мектепте білім алып жатқан балалар. Орташа балдары сол 80-90 айналасында болды. Бұл да жақсы жетістік деп ойлаймыз. Ұлттық бірыңғай тестілеу елімізде 1-ші шілдеге дейін жалғасады. Сынақтан шекті балды жинай алмаған түлектер тамыз айында кешенді тест тапсыра алады. Гүлжан Көленқызы, Серік Бақпаев, хабар 24, Алматы. Ұлттық бірыңғай тестілеудің 5 күндік қорытындысы белгілі болды. Аталған уақыт аралығында түлектердің 96% сынақ тапсырып үлгерді. Олардың 85% 50-ден жоғары балл жинады. Ал шамамен 15% жоғары оқу орнына түсе алмайтын болды. 140 сұрақтың барлығына дұрыс жауап берген әзірге тек бір оқушы ғана. Ол жоғарыда айтқанымыздай Алматы қаласындағы 123 мектеп гимназиясының түлегі Шиара Құдайбергенова. Сондай ақ республикалық апелляциялық комиссияның қарауына 566 шағым келіп түсті. Ал 8 түлек қулыққа барған үшін сынақтан шеттетілді. Айта кетейік, еліміз бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу 1-ші шілдеге дейін жалғасады.
Терминологиялық комиссия шет тілінен енген бірқатар қазақ терминдерін халықаралық нұсқалармен қайта сәйкестендірді. Мысалы, мұражай, музей, мұрағат, архив, азат жол, абзац, пайыз, процент, құрсым, шина, мұқаммалы инвентар, шегендеу, демаркация, тенгері, байланыс болып бекітілді. Осы күнге дейін басаяғы 21 мың термин мақұлданды. Оның 60%-ке жуығы кірме және аралас сөздер. Бүгін бұл туралы мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы сенат депутаттарына мәлімдеді. Бір ескеретін дүние, қазір қоғамда жиі сынға ұшырап жүрген терминдердің басым көпшілігі терминологиялық комиссия тарапынан бекітілмеген. Ол жаңа әдеби кітаптардан алынған сөздер, мысалы бұқаралық ақпараттар құралдарында қоғам арасында қолданылып жүрген қылтима, бұрқақ, қылтима ол балкон, бұрқақ, күй сандық, сазгер сынды бірқатар терминдер 2014 жылы терминологиялық комиссия отырысында қаралып, балкон, фонтан, композитор болып қайта бекітілді. Елімізде латын қарпіне көшу процесі үш кезеңге бөлінген. 2018-2021 жылдары аралығында құқықтық нормативтік актілер дайындалып, емле ережелері бекітіледі. Сондай-ақ латын әліпбиін оқытатын арнайы мамандар даярланады. Ал 2022-2023 жылдары бірінші сынып оқушылары латын әліпбиімен оқытылып, төлқұжаттар латынша басылып шығарылады. Сонымен бірге азаматтарды жаппай латын қарпіне үйрету басталады. 2023-2025 жылдардың аралығы, бұл аралықта біз мемлекеттік орталық органдар, және мемлекеттік органдар, мемлекеттік бұқаралық ақпарат орындары барлығы, және мына оқу орындары мемлекеттік, солардың барлығының жазуларының барлығы бізді латын жаңағы әліпбиіне шыға бастаймыз. Ақпараттық технологиялар мен цифрландыру дәуірінде медиа саласының бәсекеге қабілетті болуы аса маңызды. Байланыс және ақпарат қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында президент сыйлықтары мен гранттарын табыстаған мемлекеттік хатшы Гүлшар Әбдіқалықова осылай деді. Елбасы өкімімен саланың үздіктері марапатталды. Ақорда төрінде өткен салтанатты шара жайлы тілшіміз әңгімелейді. Жегені жантақ, арқалағаны алтыны. Жарғақ құлағы жастыққа тимей жаңалық айтатын журналистер бүгін өзгеше кейіпке енген. Дәлірек айтқанда олар ақорданың құрметті қонағы ретінде бейнекамералардың басты назарына ілікті. Солардың бірі Хабар телеарнасы сараптамалық бағдарламалар бөлімінің тілшісі Айгүл Әділова. Әріптесіміз мемлекет басшысының қызметін жан-жақты насихаттап елге жеткізе білгені үшін президент грантына ие болды. Негізі бұл марапат менің ғана еңбегім емес. Бұл марапат бүкіл хабар агентінің еңбегі. Әр оператор, режиссер, видеоинженер, көптеген әріптестерімнің арқасы. Маған осындай мүмкіндік берген сүйікті ұжымыма алғысым шексіз. Президенттің марапатын алу әрбір журналистің арманы деп ойлаймын. Мен де арманым болатын. Бұл мен үшін үлкен жауапкершілік. Жалпы Айгүл Әділеваны көрермен деректі фильмдер мен журналистік зерттеулердің авторы ретінде жақсы таниды. Ал Қазақстан ұлттық арнасының сараптамалық бағдарламалар бөлімі басшысының орынбасары Мейіржан Әлібекұлы кәсіби қарым қабілетімен дара. Төл мерекеде оның да еңбегі еленді. Халық пен билік арасында алтын көпір болуы тиіс, бағу гүлдеріне жүктелген жауапкершілік жүгі зор. Сондықтан елбасы тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап бұл сала жұмысына ұдайы қолдау көрсетіп келеді. Биылғы байқауда да баспасөз өкілдерінің мемлекеттік бағдарламалар мен реформаларды, оның ішінде президенттің 5 әлеуметтік бастамасы мен рухани жаңғыру үдерісін жариялап көрсетуге сіңірген еңбегі ерекше. Журналистер қауымы елбасының бастамаларын халыққа жеткізу, мемлекеттік саясатты түсіндіру, қоғамдық пікір қалыптастыру, азаматтық қоғамды дамыту ісіне лайықты үлес қосуда. Жаһандану, ақпараттық технологиялар мен цифрландыру дәуірінде медиа саласының бәсекеге қабілетті болуы аса маңызды. Биылғы марапаттардың жалпы жүлде қоры 14 миллион теңгеден асады. Елбасы гранты жеңімпаздарына 3 миллион теңгеден табыс етілсе, президент сыйлығының иегерлері 4 миллион теңгеге ие болды. Бұл марапат информбюро.кз интернет порталының бас редакторы Михаил Дорофеев пен Астана арнасының бас директоры Ләззат Танысбайға бұйырды. Сондай-ақ 4 бірдей шығармашылық ұжымға елбасының бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы алғысы жарияланды. Солардың қатарында Алматы телеарнасы, Астана Ақшамы республикалық газеті, Балдырған балалар журналы және Өзбекстанның ұлттық телерадио компаниясы бар.
нашей компании, национальной телерадиокомпании Узбекистана. Біз бұл марапатты Қазақстандағы Узбекистан жылын және түрлі саладағы ынтымақтастықты дамыту мәселелерін жариялап, жан-жақты көрсеткеніміз үшін иелендік. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы достық қарым-қатынастың тарихы әрі де жатыр. Бірақ соңғы бір жарым жылдың ішінде өзара әріптестігіміз қарқынды дамып келеді. Бұқаралық ақпарат құралдарының кез келген түрінде мемлекеттік болсын, жекеменшік болсын, партиялық, қоғамдық қай бір түрінде жұмыс істесек те, журналистердің басты мақсат мүддесі, біздің талап тілегіміз ортақ, ол аян бәрімізге де мемлекетіміздің тәуелсіздігінің нығаюына қызмет ету, еліміздің өркендеуіне атсалысу. Ақорда төрінде өткен салтанатты шара бақ өкілдерінің мерейін үстем еңбегін елеулі етті. Енді марапат иелері бұл көрсетілген құрметпен қатар жүктілген жауапкершілікті сезініп, отандық баспасөз саласын дамытуға одан әрі де үлес қоса бермек. Рауан Мыңбаев, Өмірбек Әзімов, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24. Мәжілісте палата төрағасы Нұрлан Нығматулин журналистерді келе жатқан байланыс және ақпарат қызметкерлері күнімен құттықтады. Қарымды қалам иелеріне арналған салтанатты жиында тілшілерге парламент сөзі сыйлығы табысталды. Парламенттік журналистиканы дамытуға қосқан үлес үшін Ғаділбек Шалахметов пен Татьяна Костина марапатталды. Сондай-ақ бірқатар телеарна мен басылым мамандары да түрлі аталымдар бойынша сыйлық иегері атанды. Хабар арнасының журналисі Гүлжан Марқабаева да үздіктер қатарында. Айта кетейік, байқауға қатысуға 100-ден астам өтініш түскен. Оларды депутат Қуаныш Сұлтанов басқарған арнайы комиссия іріктеп, жеңімпаздарды анықтады. Журналистер әр ұлттың ар намысын қорғайтын адамдар. Бүгін мәжіліс қабырғасында дәл осындай мамандар жиналды деп ойлаймын. Барлық журналистер әмбебап маман болуы тиіс. Сіздер тек қызметіңізді атқарып қана қоймай, отанды сүйетін нағыз патриот болуыңызға тілектеспін. Қарағандыда бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай облыс әкімінің дәстүрлі алтын сұңқар сыйлығы тапсырылды. Байқауға әуелде 100-ден астам үміткер қатысқанымен, солардың ішінен іріктелген ең үздік 12 адам бұл күні марапатталып, қомақты ақшалай жүлде алды. Сонымен биылғы жеңімпаздар кім? Аймақтағы тілшіміз Арда Қасылханұлы айтып береді. Өндіріс өңірде халыққа жан-жақты хабар тарататын 190-нан астам бұқаралық ақпарат құралы бар. Онда мыңдаған адам еңбек етеді. Әр жыл сайын олардың басын қосып құрмет көрсету жақсы бір дәстүрге айналған. Игі шара биыл да жоғары деңгейде өтті. Журналистер қоғамның қайнаған ортасында жүретін, әділет жолы үшін күресетін жанкешті жанашыр адамдар деп мен айтқым келеді. Сіздердің өткір мақалаларыңыз, көкейкесті телехабарларыңыз жергілікті билік органдарына көп жағдайда дұрыс шешім қабылдауға септігін тигізіп жатады. Жыл бойы үздік хабарларымен, өткір мақалаларымен жұрттың ықыласына бөленген бір топ қаламгер бұл күні марапатталды. Алтын сұңқар сыйлығы әдеттегідей мамандыққа адалдық үшін, белсенді өмірлік ұстаным үшін, ауыл тақырыбын үздік жариялаған үшін алғашқы қадам секілді 12 аталым бойынша тапсырылды. Қомақты ақшалай жүлдеге тек журналистер емес, үнемі кадрдың сыртында қалатын фототілші, телеоператорлар да ие болды. Мен өте қуаныштымын. Әрине, бұл еңбек, бұл құрмет маған деген ол біздің Дидар телеарнасына ұжымының еңбегі. Бүкіл Қарағанды облысының журналистерін бірлікке, қашанда бір-бірін қолдауға шақырамын. Мереке құтты болсын. Салтанатты кештің басты сыйлығы қалалық телеарна ұжымына берілді. Жеңімпаздарға 1 миллион теңге ақшалай жүлде тапсырылды. Ал эстрада жұлдыздары ән мен жырдан шашу шашты. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Астанада өтетін Жібек жолы елдері қалаларының мэрлері форумына 2250 делегат келеді. Оның 70-і Еуропа, Азия және ТМД аумағындағы шаһарларға жетекшілік етеді. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің алаңында айтылды. Сондай-ақ шараға қатысып пікір білдіру үшін елордаға 15 халықаралық саясаткер және 60-тан астам ірі трансұлттық компанияның өкілдері келеді деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, шілденің 2-сі және 3-ші күндері Астанада Global Silk Road форум өтеді. Жиында Жібек жолын цифрландыру, экономикалық теңсіздік, криптовалютаның болашағы сияқты мәселелер талқыланбақ. Жібек жолдары елдері бұл әлем елдерінің саяси, экономикалық және туристік қызығушылықтарының тудыратын ерекше тарихи мұраға ие елдер.
Сондықтан осы форум Астананы әлемнің саяси және мәдени орталығы, экономиканың локомотивы ретінде жариялаған. Сонда шетелдік инвесторлар мен туристер үшін. Сондай-ақ елордада Ұлы Жібек жолының алтын көпірі салынады. Бірегей жобаны әйгілі Қытай сәулетшісі Шун Ли жүзеге асырмақ. Бұл туралы G-Global халықаралық хатшылығы басшысының бірінші орынбасары Мұрат Қарымсақов мәлімдеді. Жібек жолы бойындағы елдердің білім, ғылым, технология, денсаулық сақтау және спорт салаларындағы ынтымақтастығын бейнелейтін жобаның құны 3 миллион ақш долларын құрайды. Янтарный мост, он будет изготовлен из... Былгавердің құрылысына 20 мыңнан астам янтар кірпіші қолданылады. Оның 5 мыңға жуығы гүл түрінде құйылған. Оларды арнайы қолөнер шебері дайындады. Бұл гүлдер Жібек жолы бойындағы мемлекеттерді бейнелейді. Ардақ телекөрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыз қосулы болсын. Эфирде амандықта қайта жүздескенше.